Соңғы уақытта көптеген жеке кәсіпкерлерге салық комитетінен хабарламалар келіп жатыр. Ол хабарламаларда белгілі бір кезең үшін жеке кәсіпкердің өзі үшін төленетін міндетті зейнетақы жарналары мен әлеуметтік жарналары төленбегендігі туралы айтылған. Ол қай уақытта болуы мүмкін? Белгілі бір айларда жеке кәсіпкер егер табыс таппаған жағдайда, ол өзі үшін міндетті зейнетақы жарнасы мен әлеуметтік жарнасын төлемеуге құқысы бар. Немесе жеке кәсіпкер пенсионер болған жағдайда бұл жарналар төленбейді. Бірақ та ескерте кетуіміз керек, егер сіздің ешқандай табысыңыз болмаса да, жеке кәсіпкер өзі үшін ВОС төлеуі қажет, яғни медициналық аударымдарды. Сондықтан да сіз жеке кәсіпкер өзіңіз үшін ВОС төлегеніңізді тексеріп алғаныңыз жөн. Және де бұл хабарламаларға қалай жауап беруіңіз керек? Егер сіздің жаңағыдай себептеріңіз болса, табыс алмаған болсаңыз, немесе сіз пенсионер болсаңыз, сол туралы түсіндірме жазуыңыз қажет. Немесе егер ондай себептеріңіз болмаса, онда міндетті зейнетақы жарнасы мен әлеуметтік төлемдерді ВОС-ты төлегеніңіз жөн. Және бұл хабарламаға жауапты міндетті түрде 30 жұмыс күнінің ішінде салық төлеушісінің кабинетінде бере аласыз. Егер сіз осындай хабарлама алған болсаңыз және қандай да бір сұрақтарыңыз болған жағдайда бізбен хабарласуыңызға болады.